Қостанай облысында жылыту қазандығы жарылды. Жойқын жарылыстан жеке қазандық тұрған ғимарат құлап, ішіндегі от жағушыны басып қалған. Оқыс оқиға Амангелді ауданындағы Амангелді ауылында болған. Жарылыстан кейін тұрғындар мен құтқарушылар жабылып жүріп, ғимарат қирандыларын аршыды. Тіпті арнайы техниканы қосуға да тура келген. Сөйтіп, үйінді астынан сол жерде пеш жағатын 55 жастағы азамат талып шықты. Оны бірден жедел жәрдем ауруханаға әкетті. Жағдайы өте ауыр, дейді дәрігерлер. Ол арқалықтағы ауруханаға ауыстырылуы мүмкін. Жеке қазандық жергілікті мәдениет үйін жылтып тұрған, сонымен қатар үш қос қабатты үй, мұражай мен сот ғимараты да осы орталыққа жалғанған екен. Жергілікті билік енді жылу беруді үзбеу үшін уақытша жылжымалы модульді қазандықты қолданамыз деп отыр.